Ассалаумағалейкум ағайындар. Қаңтар айының 24-і Үржар мал базары. Ірі қаралардың бағасын түсіріп жатырмыз. Үржар мал базар каналына тіркелмей көріп отырғандарыңыз болса тіркеліп қойыңыздар, каналды қолдап жіберіңіздер. Қоңырауды басып қойыңыздар, жаңа видеоны жіберіп алмас үшін. Апта сайын жаңа видеолар болады. Видеоны таратып жіберіңіздер. Білмей отырған біраз кісілер бар екен. Осы каналдың дамуына атсалысып жіберіңіздер. Сегіз бас бір кісінікі екен. 250 сұрап отыр екен, бірақ алса 230-дан болады дейді. 8 бас бір кісінікі. Біреу, екеу, үш. Түгел еркек екен 8-де. Осы Үржардікі. 3, 4, 5, 6, 7, 8 бас бір кісінікі. Оптом алса келісеміз дейді. 230-дан болады дейді рублей. Одан да түсетін шығар. Қара сиыр сатылып 360-қа кетті дейді. Жақсы екен. Үлкен кезек 360-қа кетті дейді. 330-ға. Неше жасар мынау? Неше жасар? Дөннеші ғой, 4 жасар ғой. 4-ке толады. Не, екінші туады ғой. Примерно солай ғой, дөнне. Екінші туады. Екінші тумасы дейді. Шешесі сүтті. Шешесі жақсы. Сарғымажынға 280 сұрапты. Қасындағы қызыл ала 260 сұрапты екен. Саудасы бар дейді. Қара 180 сиырға. Сары сиыр 160-қа кетті, сатылып кетті. Ақтоқал бұзауымен 400 екен. Бірінші тумасы дейді. Жақында туған екен. 400 сұрап, бірінші тумасы дейді. Тоқалақ. Сиыр 4 жасар дейді. 350-ге болады дейді. 350 екен бағасы. Қара қасқа 320 екен ұрғаш. 200 бұзау ұрғаш екен. Арғы 270 дейді полторашка. Қара сиыр 370-ке дейді, саудасы бар дейді. 350-ге болады дейді арғы. Примерно 350-ге дейді. Жүрміз. Бұқа 420-ға дейді. 350-ге дейді. 4 жасар. Это февраль солай туады буаз екен. Жақсы жуас дейді. Қасқа. Қара 250-ге болады дейді. 270 сұрап тұр екен, 250-ге беремін дейді. Ұрғашы. 260-қа болады дейді. Қызыл құнажын. Мынау 270-ке кетті ғой дейді. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Бай деп. 420-ға дейді жаңағы. Қасында тоже екі бұқа бірге екен. 420-дан дейді саудасы бар дейді. 420-дан екеуі де. Қара 220, арғысы 160 дақты. Екеуі де еркек екен. Екі бас бір кісінікі. 160, 220-ға. 220 деп тұрған 210-ға болады. Саудаласып отыр. Еркек. 210-ға болады дейді. 170 дейді. 170-ке дейтін ақ болған. Түзет, түзет, байқаңдар. Түзет, түзет, байқаңдар. 230-ға ұрғашы. Жақсы екен. 350-ге дейді. Саудасы бар дейді. Семіз екен тағы. 350-ге дейді. Қанша тұрып? 250 дейді. 250-ге. Еркек. Бодыр екен. Аранды да түсіріп қойсайшы еркек. Ол қанша? Анау. 250. Мынау ұрғашы. 230. 230-ға дейді. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? 230-ға дейді. Бүгінгі қаралардың мөлшері бағасы осындай болып тұр. Каналға тіркелмей көріп отырғандар болса тіркеліп каналды дамытуға атсалысып жіберіңіздер.